Osa zalda hükümet müşeleri otur koy. Prokuratura öküldörü var. Erine mine hükümetten halkka janaşırlık ben nesiye alma dep akıl aytıp jatkanı durus koy. Jön endi. Bırak aş adamga akıl konbaydı. Mına kımbatçılık kengirdekten kıskan kezde ol adamga akıl jürüm eken. Sondan ben mına halktın karzın izdeu meselesinden eki meseleni kozgoğum kelet. Birincisi prokuratura. Sizler eski Kazakistan'ın kalak altında karzın negizdemeysizdir. Sauktıramız deyip ulttuk kordan bankilerge berilgen trilyondagan tenge karzdı kaytaruuga nege talap etpeysizdir. Sauktıramız deyip audarıldı koy akça jiberildi. Sizler halktın karzın emes, birneşe bankti biriktirip, kırvar sauktıruu karzısın bir bankke jinastırıp, onun barlığın sıpırıp sıyırıp alıp ketken Nazarbayevtuk oligarktarga тиесілі банкілердің халыққа береше қарызын негіздемейсіздер. Егер сол триллиондар қайтарылатын болса, халықтың қазіргі кредиттік қарызын 10 есе, 20 есе жауып тастауға болар еді. Енді осы жерде сұрақ, біріншіден мына біз активтерді елге қайтару мен қайтарамыз деп заң қабылдадық қой. Сол заңның орындалып жатқаны қайда? Мынау Өкілетті орган құру жөнінде өткенде хабар болды. Бірақ ол хабар мардымсыз. Президенттің тапсырмасымен сол қайтару активтерді қайтару комитетіне 130 адам мүше штат болады деп болатыны қазір 30-40 адам деп кіне тұр. Бұл депутат оперативті сөйтіп нақты комитетте қанша адам бар екенін айтсаңдар. Он күн үкіметке мынау комиссия қайтару комиссиясын құрдыңыздар. Сол комиссияның құрамында азаматтық қоғамнан кімдер бар? Комиссияның жұмысына халық сенім үшін азаматтық қоғамның өкілдері болу керек қой. Соны кімдер бар екенін нақтатаңыз. Сіздің көтеріп отырған мәселеңіз бойынша біз ақпараттарды беріп отырмыз ғой, өзіңіз білесіз ғой, бұл жақында ғана осы 5-ші қазанда құрылды комитет. Мемлекет басшысының жарлығымен комитеттің штаты да құрылды. Барлық нормативтік актілердің барлығы бар. Бір осы жылдың аралығында біздер 900 миллиардтан астам қаражат бар. Соның барлығын мемлекеттің пайдасына қайтардық. Оны сіздерге мәлімет ретінде берген болатынбыз. 600 миллиондай доллар ол тек қана мемлекетке сырттан оралды. Әлде бұл жұмыс ауқымды жүргізіліп жатыр. Оның ішінде әсіресе көптеген жерлер қайтарылды. Банк саласына келетін болсақ та бұл жерде әрине мысалы қазір ол мәселеге тоқтайтын боламын, бірақ комиссияның нақты реестр бойынша және оның құрамы бойынша сіздер білесіздер, оның ішіне депутат өкілді, парламент депутаттарының өкілдері кірді және қоғамдық осындай белсенді азаматтар кірді. Оның аты жөнін мен сізге жеке беретін боламын, ал оның реестріне қатысты бірлесе отырып шешім қабылданды. Оның ішінде біздің осы құқықтық, инвесторлық және басқа да осы әлеуметтік мәселелерді ескеріп отырып, нақты қандай реестрге тұлғалардың кірілгендігі туралы бұл мәселе расымен де әлі жабық. Бірақ ол жұмыс жүргізіліп жатыр. Оны жария ету осы жұмыстың, комиссияның осы нақты кірген реестрге кірген тұлғаларға қатысты шешімге байланысты ол жария етілетін болады, егер заңсыздық анықталған болса. А егер де ол жерде ешқандай да бір кез келген мысалы инвестор бірінші кезекте өзінің құқығын қорғау керек қой, бізде ол инвестордың құқығын қорғауымыз керек. Сол себепті тек кемшіліктер, заңсыздықтар анықталған жағдайда ғана ол ресми түрде жария етілетін болады. Жалпы жұмыс өте ауқымды жүргізіліп жатыр расымен де, бірақ бүгінгі мынау регламентті мен уақытын ескере отырып сізбен жеке кездесіп оны толық хабар беруге дайынмын.